Енді қазір біздер деген Өскеменге жетіп қалдық. Келген себебіміз осындай. Біздерде уақыттар келіп, жаңадан тіркелген адамдар бар, автокөлік болсын, үй болсын, солар уақыттар келді. Біздердің қазір ойлап жатқан қамымыз соларды да бар ішінде. Өйткені қазір енді ескіден отырған үлескерлеріміз бар, олар жаңағындай күмәнданып отыр, біреулер төлеп отыр дегенде, сонда өзімізді көрсетіп, және оларды көріп, бір мәмілеге келіп, ақылдасып дегендей, сондай бұл нәрселердің бәрі қазір істеліп жатыр. Ертең жаңадан келген адамдардың уақыттары келгенде, сол кезде оларға да уже виз затруднение уақытын беруге. Мақсат сол, яғни мақсат бұл жерде деген біздерде уәде бердік. Жаңадан келген адамдарға, мысалы автокөлік алсаң 20% берсең, біздер саған осындай уақытта береміз. Плюс-минус біздің 2 ай уақытымыз бар, мысалы 6 ай десе 8 айда. Сөйтіп біздер не істеп отыр қазір, солардың қамын ойлап, кооперативтің болашақ қалай жұмыс істейді, не істейді, ары қаратай қандай принциптері бар, қандай стратегиясы бар, соның барлығын сіздерге осы жерлерде түсіндіріп айтып